2015 жылдың ортасында мұнай бағасы барынша төмен құлдырап, кейін қайта қымбаттайды. Wall Street Journal басылымында осындай болжам жасаған журналист Сара Кент халықаралық энергетикалық агенттіктердің деректерін негізге алыпты. Ақштағы мұнай саласында 2 жылдан кейін бағаның қайтартуы инвесторлардың қызығушылығын оятпақ. Осының әсерінен мұнай өндіру көлемі артып, баға да өзгереді деп жазады Wall Street Journal. Халықаралық энергетикалық агенттік бағаның төмендеуіне түрткі болар факторлар алдағы уақытта да нарыққа әсер етеді деген сенімде. Жақын арада сұраныс пен ұсыныс мөлшері бірдей деңгейде болады. Әрі энергетикалық шикізат қорының көлемі азаяды. Ақшта сланец мұнайын өндіру ісінің қысқартылуы ұзақ уақытқа созылмайды. Бағаның өзгерісі әсер еткен Солтүстік Америка үзіліс жариялағанымен ақш пен Канада жерінде мұнай өндіру ісі тоқтап қалмайды деп жазған мақала авторы энергетикалық агенттіктің баяндамасынан үзінді келтіреді. Айта кетелік, энергетикалық агенттіктің баяндамасы жарық көргеннен кейін Лондондағы сауда кезінде Brent мұнайының бағасы 57,5 долларға дейін арзандады. Ал румындар баспана дауына тап болды. Осы елдің 75 мың азаматы үйлі боламыз деп күндіз күлкіден түнде ұйқысынан айырылды деп хабарлайды Евроньюз. Франкты еуроға тәуелді қылудан бас тартқан Швейцарияның ұлттық банкінің шешімінен кейін елдегі валюта бағамы күрт өзгерді. Осылайша франкқа сатып алынған ипотекалық несиелердің құны артып сала берді. Айта кетелік, Еуропаның шығысындағылар ақшаның осы түрін тұрақты деп танып, сауданы да осы валютамен жасайтын. Мен енді үйімнен айырылып далада қалатын түрім бар. Қазіргі курс пен алғанда ай сайын төленер 740 франк біздің ортақ табысымыздың 95% жеп қояды. Бұл тығырықтан шығудың жолы жоқ. Демек, отбасыммен бірге қаңғыбастардың қатарын толтырамыз деп ашынады екі баланың анасы Даниэла Гарне. Ал халықаралық валюта қоры Румынияның қаржы министріне жазған хатында үкіметтің несиелерді валютаның бұрынғы бағамына сәйкестендірмеуін сұрады. Өйткені бұл жұмыстарға миллиард еуро немесе ел экономикасының ішкі жалпы өнімінің 0.16% керек. Румынияның орталық банкінің басқарушысының кеңесшісі Адриана Василеску бұл туралы былай дейді. Елдегі несиелендіру ұйымдарын азаматтардың қиын жағдайына түсіністік танытуға үндеген ұлттық банк оларды дәрменсіз борышкерлерден үзілді-кесілді бас тартпай, қиындықтан шығудың жолдарын өзара бірлесе іздестіруге шақырды. Қаржылық дағдарыс басталмас бұрын 2008 жылы швейцар франкімен ипотекалық несие алғандар сол кезде 20-30 жаста болатын. Олар коммунизм құлап, Румынияның еуроодаққа қосылған кезіндегі қызығын көргендердің алғашқы буыны еді. Алайда бұл буынның қазіргі тұрмыс тірлігіне қарап, оларды бақытты ұрпақтың санатына жатқызуға әсте болмайды деп аяқтайды материал авторы. Ал Chevron компаниясының саудиялық бөлімшесі 2013 жылдың қазан айынан бері Кувейттегі Варфа кенішіндегі мұнай өндіру ісін 20% қысқартты деп хабарлайды Bloomberg. Агенттіктің ақпарат көзі мынадай мәлімдеме жасап отыр. Кувейт пен Сауд Арабиясының ортақ меншігі саналатын бұл кеніштегі мұнай өндіру ісі қаңтар айында тәулігіне 200 мың баррельді құраса, ақпан айында 180 мың баррельге дейін азайды. Жобадағы екі бұрғылау қондырғысы тоқтатылды. Алдағы уақытта олардың қатары көбеюі мүмкін. Министрліктегі ақпарат көздері мұнай өндіру ісінің азаюын осыған дейін де мәлімдеген. Олардың дерегінше, Кувейттің еңбек және әлеуметтік қамсыздандыру министрлігі жұмыс жүргізуге тыйым салып, Chevron филиалының қызметкерлеріне берілер рұқсатты тоқтатып тастаған екен. Парсы шығанағында орналасқан Хабджи жобасының жабылуын да осымен байланыстыруға болады. Қос мемлекетке тиесілі бұл кеніштің жұмысы былтыр тоқтаған еді. Бұған экологиялық талаптардың сақталмауы себеп болды. Дегенмен Кувейттің өзі бұл шешімнен көбірек зардап шеккенін айта кету керек. Бүгінде Финляндияға ағылған босқындарға берілер квоты 750 адамды қамтиды. Сириядағы соғыстың әсерінен былтыр бұл шектеу 1050 адамға дейін көбейді. Бұл туралы ел бюджетіне енгізілген толықтырулар барысында мәлім болды деп жазады финдік Илле басылымы. Сириядағы 4 жылға созылған азаматтық соғыстың әсерінен босқындарға берілер квоты көбейтілді. Біріккен ұлттар ұйымының босқындар ісі жөніндегі жоғары комиссарының басқармасы бұл мәселені осыған дейін бірнеше мәрте көтеріп, Финляндиядан нақты шешім қабылдауды талап етті. Осылайша Біріккен ұлттар ұйымы мен Финляндия бірлесе отырып, Конго мен Ауған жерінен келген азаматтарды паналатуға уағдаласты. Сириядағы әскери қақтығыстардың салдарынан Финляндия 1050 адамды қоныстандырды. Ал былтыр бұл ел 500 сириялықты қабылдап орналастырған еді деп жазады басылым.